әр әйелінің ішінде жылан болады дедіңіз. Оны енді шығарып тұру керек. Ол да менде өзімше зерттеймін ғой, солай болып тұр ау деймін. Өйткені әйел кейде бір айда бір ұрсып тұрмаса, іші пысады ау деймін. Бұл енді қазір бұл терең бір әйел мен еркек қатынасына біз әлі мына қоғам келген жоқ, біздің мәдениетіміз, киномыз түсіріп жатқан мына психология біліміміздің бәрі неден Европадан алған теріс жағын алғанымыз да. Бірақ оның бәрі теріс емес, еуропалық мына философияда оң жағында тұр. Өте бір керемет нәрселер айтылып жатыр. Соны біз електен өткізіп алуымыз керек та ақылмен. Бірақ ол үшін енді қазақ халқы біз өзімізде құндылықты меңгеруіміз керек. Ол қазақ халқының өзімізде құндылық, біз Құранның кітабын тікелей жалғанған халықпыз да, басқа халыққа қарағанда. Басқа халық біз арқылы жалғанады. Сондықтан біз Құдайдан ақыл алуға біз ең бір сонда жаратылған Құдайдың халқымыз негізі. Қазақ деген Құдайдың халқы. Міне, қазақ деген сөз салт дәстүрін ұстанушы деген сөз ұғымнан пайдаланады. Жалпы қазақ халқы емес, бүкіл де Құдайдың шығары. Жоқ, Құдайдың қазақ халқы Құдай патшалығындағы ең бір төте жалғанатын халық. Соны кезінде Ғиса пайғамбарымыз айтқан, Құдай патшалығында өмір сүретін халық бар, соны іздеңдер деген да. Мұхаммед пайғамбарымызға да аянмен немен 4-ші сүре, 4-ші сүре соны немен байланысты ғой елдікпен. 105-ші аяттаған, ей Мұхаммед пайғамбар, сендер ол елді іздеуде шаршамаңдар деген да. Іздеңдер деген ол елді. Олар деген сендердің күткендеріңдерін күтіп жүрген жоқ деген да. Сендер деген мына жәннаттық боламыз, осындай араб керемет халық боламыз, біз Құдайдың халқы боламыз деп жүрсіңдер деп. Ол бірақ оны күтіп жүр, негізі соларды деген да. Олар Құдайдың халқы болады деген. Сон Мұхаммед пайғамбар құрма жіберген өзінің мәселесін сонда. Түркі деген халық болады, олар Құдайдың патшалығында өмір сүреді деп. Сол енді Құдайдың патшалығында өмір сүрсін, бізде 4 аналық қуат, біріншіміз әйелдеріміз дұрыс болу керек. Бірақ әйелдеріміздің қазір дінлерінің бәрі қатайып кетті, оның бәрін жоғалтып алдық. Біз сондай дәрежеге алдық та бұрын ғұламалардың бәрі айтқан әйелдер 4 түрлі болады деген да. Әйелдер негізінде 4 түрлі болады деген. Бірақ қазіргі жағдайда біздің 8 мартты неге тойлаймыз? 3-ші айға, наурызға, көктемге тойлаймыз. Әйелдер 8 түрлі болады деген қазір. Қазіргі осы заманда біз зерттеуіміз болса, әйелдер 8 түрлі болады. 8 түрлі перлік бар. Осы 8 түрлі перлікті меңгеру осы біздің әйелдеріміздің бәрін арағында тұрмын. Яғни бұның бір жағында сендердің жек көрген нәрселеріңізде жақсылық тұр деген. Біздің қазір қазақтың әйелдерінде осындай біліммен перлікке жалғанып, біз егерде осыны ақылға келіп құдайлық тұрған меңгеретін болсақ, біздің ең мына әлемде биік дәрежеге шығаратын да көтеретін де осы біздің көшедегі азып тозып жүрген әйелдеріміз қазір қарсылық жасап саған осындай көп зиян тигізіп жатқан үйде келінің түбі айналып келгенде осылар қазақ халқын құтқарушы болады. Осы мына қазіргі азып тозып жатқан әйелдеріміз, көшеде шашын жиып жүрген қыздарымыз, егерде біз шынымен мен талай енді шында кетеді, талайынан айырыламыз ғой, бірақ осылардың ішінен біз осы шариғатқа көндіріп, осы қызметке қоятын болсақ, осы әйелдеріміз бізді әлемнің алдына, қазақ ұлтын әлемнің алдына биікке көтереді. Бірақ бұның ар жағында енді қазір әйелдер жақтырмайтын, бүгін әйелдер тұрған қазір етек бас еркектерін көп жақтырмайтын әңгімелерді айтуға тура келеді. Осы әңгімені енді өзің тақырып қып қалай жалғастырасың, ол енді сен өзің үлесіңде болсын. Жақсы.